Алматыда полицейлер адам төзгісіз жағдайда өмір сүріп келген жеткіншектер тағдырына араласуға мәжбүр болды. Анасы үш баласын қараусыз қалдырып, ішкілікке салынып кеткен. Енді ол жауапқа тартылатын болды. Ал балақайлар балалар үйіне жеткізілді. Жалпы елімізде бала қауіпсіздігі өзекті мәселеге айналып барады. 14 жасқа дейінгі балалар арасындағы өлім-жітім деректері де көбейген. Қазір осыған қатысты барлық міндеттер мен жауапкершілікті айқындайтын арнайы заң әзірленіп жатыр. Толығырақ тілші материалында. Бұл кадрлар жан түршіктіреді. 7 жасар қыз бен 5 және 3 жастағы ұл қоқыстан жиылған үйінді астында. Адам төзгісіз жағдайда өмір сүріп келген. Аналар ішкілікке салынғандықтан күтімсіз қалған балалардың денсаулықтарда сыр бере бастаған. Қазір олар қолдау орталығына жеткізілді. Ал балаларына жағдай жасай алмаған әйел ата-ана құқығынан айырылады. Полиция жағдайды дер кезінде аңғармаса, салдары бұдан да ауыр болуы мүмкін еді. Мәселен, тек соңғы жылдары 14 жасқа дейінгі балалар арасындағы өлім-жітім көбейген. Жылына 100-ге жуық бала түрлі жағдайда қайтыс болады. Ал 20 жыл бұрын бұл статистика 73-тен аспаған еді. Себепші факторлар көбіне жол көлік апаты, суға кету, терезеден құлау, улану сынды жағдайлар. Себебі осы балалардың арасындағы жалпы қауіпсіздік деңгейінің төмен болуы, иә. Оған енді біз әрине қоғам болып ата-ана, мектептегі мұғалім, балабақшадағы тәрбиеші, жалпы осылардың барлығы бірдей жауап беруге тиіс. Тиісті мемлекеттік органдар өзара бірлесіп арнайы заң жобасын әзірлеуге кірісті. Жаңа құжатта ата-ананың жауапкершілігін арттыру көзделген. Балаларға жасалған қылмысқа қатысты жаза да қатаңдатылады. Жалпы бұл заң жобасы біріншіден балалардың қауіпсіздігіне қатысты түзетулерді енгізетін болады. Біріншіден зорлық-зомбылыққа қатысты және татуласу рәсімін алып тастау бойынша, сонымен қатар сексуалдық қылмыстарға қатысты, сонымен қатар суицидке қатысты өзгертілерді болады. Және балалардың қауіпсіздігіне қатысты, жалпы балалардың қауіпсіздігіне қатысты өзгертілер енгізілетін болады. Балалардың қауіпсіздігін күшейтуге бағытталған заң жобасы күзде парламентке жолдануы тиіс. Әрі қарай халық қалаулыларының сүзгісінен өтіп, жаңашылдық қабылдануы бек мүмкін. Дана Лиева, Ұлан Нарынбек, хабар.